Arkada dәстүрлі түрде өтетін Наурыз айтыс биыл ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына орайластырылған. Тілден жыр сығып, аламанда сөз жарыстырған 12 ақын елдегі елеулі оқиғалар мен президент жолдауындағы келелі өзгерістерді де тілге тиек етті. От тілді орақ ауызды шайырлардың арасында 5-ші арнаның тілшісі де бар. Нұрсұлтан Ахметтің бұл мысалы өткеннің еншісінде қап кетті ғой. Ескі орманды еске алып нағылласың біздің орман жан орманы шіркін. Жыр десе қаны қызып, айтыс десе делебесі қозатын қауымның биылғы айтыста қарасы аз. Дегенмен карантиннен кейін қалыпты өмірге үйренісе алмай жатқан көрерменнің аз болуы ақындардың шабытына тұсау бола алмады. 12 шайыр жырдан дауыл тұрғызып, сөзден жауын туғызды. Елімізде орын алған қасіретті қаңтар оқиғасы мен күні кешегі президенттің жолдауы да суырып салма ақындардың өлеңіне арқау болды. Армысың, аз Наурыз. Ақындар айтысы дәстүрлі түрде өтіп келе жатыр. Жаңағы айтқандай пандемияның әсері ме, халықтың көрерменнің аз болуы кішкене көңілді қынжылтқанымен, бірақ ақындардың бабы, ақындардың бүгінгі аламандағы шабысы көңілімізден шықты. Арқа ақындар мектебінен шыққан шәкірттердің тәжірибесі толысып, таланттары ұшталған. Арасында республикалық айтыстарда оза шауып, жүрсіннің жүйріктерінің қатарына ілігіп жүрген шайырлар да бар. Биылғы айтыстың бұрынғыға қарағанда деңгейі өскенін әділқазы өкілдері де жеткізді. Дегенмен қазының бағасы мен жұрттың қошеметі бір-бірімен келіспеген тұстары да кездесті. Осы көптен бері елдің ойында жүрген бірна Ұлытау облысы деген жаңа атау алып, ол өзі Қарағандыдан бөлек өз алдына отау түпкелі тұр. Сол кезеңде мынау Наурыз айтыстың өтіп жатуы. Енді бұл Наурыз айтысы енді жылма жыл дәстүрге айналған бір жақсы игістеріміздің бірі. Ұлытау болмыз қылып беріп, қадамды бас, қадамды алған, алғанды бас алғаны, ұлт үшін атқарылған ұлы өздің, ұлыстың ұлы күні жасалғаны. Бас жүлде тәжірибелі ақындардың бірі Нұрсұлтан Ырымбайдың қанжығасына байланды. Деңгей жыл сайын жоғарылап келе жатыр. Кешегі мақсат, дидар ағаларымыздың артын қуып келе жатқан әлінеріміздің барына мен қуанамын. Және сол кісілердің жолдарынан жүріп өткен біз бүгінде үлгі аламыз. Бүгінгі айтыста елдің хал-ахуалы қозғалды. Бірнеше ақындардың арасынан елден бірінші сүйінші сұраған ақындар болды. Енді бүгін бір нағыз қуаныштың күні. Бүгін міне жаңа жылдың күні, ұлыстың ұлы күні, нағыз ақ түйенің қарыны жарылған күн. Айтыстың бірінші орнынан оза шапқан Еркеғали Бекболат көрінді. Екінші орын Сәтбаев қаласының намысын қорғаған Мәди Олжабай мен Нұрмұхамед Байсүгіровке бұйырды. Жүлделі үшінші орынды 5-ші арнаның тілшісі Жандос Бақытұлы және Төрехан Совет, сондай-ақ Әлихан Сейфолла иеленді. Арман Қазбекұлы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, 5-ші арна.